Ассалаумағалейкум бауырлар, біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар, видеоның астында қызыл болып тұрады, сіздерде осылай болып тұру керек, яғни подписация етсеңіз осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы үш нүктеге басамыз, качество дегенге басамыз, максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео, алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, сонда да қарауға болады. Телефонға фотомонтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан біліңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Кейде болады, историяны бір адамдардан жасырдық, бірақ енді ол ұмытып кетеміз, неге историялар салмай кетті деген сияқты. Бірақ блокқа салмаймыз, біз жай ғана историясын скрыть етеміз. Ол үшін жоғары жағына басамыз, одан кейін настройка дегенге кіреміз, мұны астында көріп отырсыздар. Настройкаға кіреміз, конфиденциальность дегенге кіреміз. Конфиденциальностьтен кейін аккаунты в немом режиме деген бар. Ол дегеніміз, сіз оның историясын скрыть етті деген сөз. Мысалы, Роналдиньоның мен историясын скрыть еткенмін, немесе сіз оның публикациясында скрыть еткенсіз. Я, мында жоғары жағына басамын, одан кейін скрыть историяды мен алып тастаймын, және ол адам білмейді сіз одан скрыть еткенін, немесе публикациясын скрыть ете аламын. Мысалы, atrooil.official-дың мен скрыть ете аламын, скрыть басамын, бұл скрыть публикация. Енді мен Атырау ойылды қайтып алып тастағым келеді. Аккаунты минимум режиме басамын. Міне. Публикациялар енді маған уақытша шықпайды. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен. Біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бірек вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзіл қой адамын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.